Ел үкіметі ауыл тіршілігін жаңғыртпақ. Премьер-министр Асқар Мамин бастаған ведомство басшылары 5,5 миллион адам тұратын елді мекендерге жаңа тыныс беріп, халықтың қалаға ағылуын басқармақ. Бастамаларда шенеуніктер ауыл ел бесігі жоба аясында жүзеге асырады. Естеріңізде болса, елбасы Нұрсұлтан Назарбаев қазақстандықтардың әл-ауқатының өсуі, табыс пен тұрмыс сапасын арттыру жолдауында ауыл мәселесін қатаң тапсырған еді. Үкімет отырысында жоба туралы Жеңіс Қасымбек мәлімдеме жасады. Ол ауылдағы жұрттың қамышын инфрақұрылым мен әлеуметтік нысандар, мектеп, балабақша, медициналық орындар мен жолдар жөндеуден өтеді деді. Басқарылатын урбанизация тиімді түрде әлеуметтік экономикалық прогресске және халықтың табысын арттыруға ықпал етеді. Соңғы 7 жылдың ішінде қалалардағы тұрғындардың саны 10 миллион 700 мың адамға жетті. Ауыл халқының саны 3,5%-ға азайды. Қазіргі таңда республикадағы 6,5 мың ауылдық елді мекенде 7,7 миллион адам немесе елдегі халықтың шамамен 42% тұрады. Ауыл ел бесігі жобасының 2025 жылға дейін жүзеге асыру 5,5 миллион адамда тұрып жатқан даму әлеуеті жоғары елді мекендерді жаңғыртуға мүмкіндік береді. Жобаға арналған қаржының 20% жергілікті бюджеттен бөлінеді. Үкімет басшысы Асқар Мамин отырысты бұл пайыздық мөлшерді көбейтуді әкімдерге жүктеді. Қалған соманы аймақтардағы қалталы меценаттар бөлуі тиіс. Олармен келіссөздер жайы сол өңірдің басшыларына тапсырылған. Айта кетейік, әкімдіктер биыл жобаны 52 ауылдық жерде бастап кеткен. Бір жылда аталмыш мекендерде 400-ден артық іс-шара өтеді. Олардың арасында Алматы және Қостанай облыстары да бар.